Естеріңізде болса, біраз уақыт бұрын Батыс Қазақстан облысы мен Ресейдің Самара губерниясы арасындағы жүк көліктерінің кептелісі туралы көрсеткен едік. Енді шекарадағы сондай ұзын-сонар кезек сейіледі. Қазіргі екі жолақтың орнына 8 жолақты жол салу жоспарланған. Одан тыс жолаушыларға демалыс аймағын жасау, шекарашылар үшін қажетті қызметтік ғимараттар тұрғызу, түрлі абаттандыру жұмыстарын жүргізу көзделіп отыр. Ол үшін ел қазынасынан шамамен 2 миллиард теңге бөлінеді. Закатолен на 100% инертный материал на сегодняшний день. Қазіргі кезде құрылыс қызу жүріп жатыр. Барлық қажетті инертті материалдар 100% дайын. Өткізу бекетін қазан айында пайдалануға беру жоспарда. Нәтижесінде мұнда көлік тасқыны екі есе көбейеді. Егер бүгінде тәулігіне 2000 жарымдай көлік өтіп жатса, жаңғырту жұмыстарынан кейін екі жақтан күніне 5000 автомобиль шекара аса алады.